қыз алып қашу операциясы мына қос жігіт үшін сәтсіз аяқталды. Қазір олар адам ұрлау бабы бойынша айыпталып жатыр. Номері екінші қалалық сотта қаралып жатқан іс тура бір кинодағыдай. Басты кейіпкер 2013 жылдан бері жүретін қызымен отау құрмаққа ниет білдірген Санат Өмірзақов. Хромтау ауданының 21 жастағы тұрғыны Ақтөбеге сүйген қыз үшін келген. Жастар бірін-бірі сүйіп отау құруға уәделеседі. Алайда қыздың ата-анасы бұл тойға қарсы болғандықтан жігіт сүйгенін дәстүр бойынша алып қашпаққа ниеттенген. Уәделескен күні облыс орталығына келген Санатқа болашақ жары түрлі сылтау айтып үйінен шықпай қояды. Ата-анасына келін әкелемін деп кеткен жігіт намыстанып сол уақытта сүйгенінен бас тартқан. Кейін досы Алдаберген Жұмажановқа мұңын шағады. Ашудан Ақтөбе қаласы автовокзал аумағында орналасқан сотқа дейін тергеп тексерумен нақты анықталмаған кафеге барып бір-бір бокалдың сыра алып ішкен. Осы аралықта Өмірзақ өзінің Ақтөбе облысы Хромтау қаласында орналасқан үйінде ата-анасының жақын жұрағатты жинап жоғарда аталғандай Аманбек қыздың келіні ретінде алып келу сәтінде дайындалған алға тартып үйіне қалай бары болғанда да бір қызды келін ретінде алып қашу, яғни адам ұрлау қылмыстық құқық бұзушылық жасауға деген жоспар құрып, алдын ала сөз байланысқан адамдар тобы болып жоспар құрған. Сөз байласқан қызының орнына көшедегі кез келген бойжеткенді алып қашуға бел буады. Досы екеуі жолда такси жалдап орталық базар маңына келеді. Сол жерде тұрып өзіне жар таңдайды. Осыны алып қашамыз деп сұрап есеп машинаны белгіні ұстап машинаға апарып отырғанда охрана күзетшісі балдар не істеп жатсыңдар деп айтып салдық. Содан сотрудник милициялар келді. Айқайлап жан жағынан көмек сұраған 20 жастағы қыз өзін ұрлаушыларға біраз қарсылық білдірген. Ара екі базарының күзет қызметінің басшысы Жаппаров есімді ер адам көмектескен. Жәбірленуші қыз бүгінгі сотқа анасымен бірге келді. Денесіне жеңіл дәрежеде зақым келген. Өзі туралы ақпарат беруден бас тартты. Жұмажан Алдаберген Қуатұлы және Өмірзақ Санат Манатбайұлы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 24-ші бабының 3-ші бөлігі 125-ші бабының 2-ші бөлігінің 1-ші тармағында көрсетілген адамдарды ұрлауға оқталу, яғни адамдардың тобын алдын ала сөз байланысты арқылы адамды ұрлауға оқталу, бұл ретте өзінің байланысты емес мән-жайларға бойынша өз ақырына дейін жеткізе алмаған. Үйленуді ойлаған Санат Өмірзақов Қазхром акционерлік қоғамында дәнекерлеуші, бұрын сотталмаған. Ал оның досы Алдаберген Жұмажанов отбасылы, 5 айлық баласы бар. Бұған дейін ұрлық жасап істі болған. 3 жылға шартты түрде сотталған жігіт әлі жазасын толық өтеп болмаған. Биыл оның жазасын өтеу мерзімі 5 айға жуық уақытқа қысқартылған. Бірақ әлі жарты жылы бар. Сотталушылар кінәлерін толық мойындады. Мойындайсыз ба или толығымен мойындайсыз? Мойындаймын. Судья Ерлан Бақытжан мен сотталушылар істі қысқартылған тәртіпте өткізуге келіскен еді. Осылайша екі жігітті қорғауға келген мемлекетті қорғаушылардың бірі сот залынан шығып кетті. Алайда қыз алып қашушылардың бүгінгі жауаптары алдын ала тергеу кезіндегі жауаптарымен сәйкес келмеді. Прокурор қойған сұрақтарға Санат Өмірзақов басқаша жауап берді. Сот отырысы аяқталмады. Асел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік.